Астана халықаралық қаржы орталығы Еуразия аймағындағы әрі жаһандық хабқа айналуы тиіс. Қаржы орталығы бұл тарапта отандық кадрларды ақшта тәжірибе алмасуға жіберген болатын. Қызметкерлердің біліктілігін арттыруға бағытталған арнайы бағдарлама Нью-Йоркте бастау алды. Салтанат шараға Google, Microsoft, Barclays, JP Morgan, Chevron сынды әрі халықаралық корпорациялардың басшылары қатысты. Сондай-ақ шараға Нью-Йорк қор биржасы мен өзге де бизнес қауымдастықтардың жетекшілері келді. Басқосуда сөз алған Астана халықаралық қаржы орталығының басшысы Қайрат Келімбетов жаңа жобаның маңыздылығына ерекше тоқталды. Одним из важных компонентов реформы по созданию международного... Елбасының тікелей тапсырмасына сәйкес 2018 жылдың бірінші қаңтарында Астана халықаралық қаржы орталығының негізгі институттар құрылуы тиіс. Өткен жылы 90-да Астана халықаралық қаржы орталығы туралы конституциялық заң қабылданды. Халықаралық қаржы орталығы үшін адам ресурстары өте маңызды. Білікті кадр дайындау үшін біз болашақ бағдарламасының негізінде байқау жариялап, үздік қызметкерлерді шетелге жібердік.